Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі тұрғын үй сертификаттарын алу үшін азаматтардың өтінішін қабылдау басталғанын хабарлайды. Биыл баспанаға мұқтаж тұрғындарды сертификаттарымен қамтуға республикалық бюджеттен 100 миллион теңге қаражат бөлініп отыр. Толығырақ келесі сюжетте. Елімізде Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің бұйрығымен 2019 жылдан бастап азаматтарға тұрғын үй сертификаттары беріліп жатыр. Бұл қағиданы жүзеге асыру барысында облыстық мәслихат тұрғындардың санатын анықтап берілетін сертификаттың мөлшерін бекітті. Ұсынылатын қаражат 1,5 миллион теңгеге дейін соманы құрайды. Орал қаласында тұрғындардан өтініш қабылдау 2 ақпанда басталды. Санаттары жаңағы толық емес отбасы, көп балалы отбасылар, жетім балалар, зейнет жасына жеткен азаматтар, сонымен қатар мемлекеттік мекеме және бюджеттік ұйымдарда қызмет атқаратын қызметкерлер болып табылады. Қазіргі таңда Орал қаласына республикалық бюджеттен 100 миллион теңге бөлінген болатын. Мамандардың айтуынша, азаматтарға қойылатын басты талап тұрғын үйге мұқтаж жандар кезегіне тіркелу. Тұрғын үй сертификатына қол жеткізген азамат қаражатты баспананың алғашқы жарнасы ретінде қолдануына мүмкіндігі бар. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі тұрғындарға кеңес беруге дайын. 2022 жылы тұрғын үй сертификатына 150 миллион теңге бөлінсе, ол арқылы 43 адам баспаналы болған. Биылда бекітілген қаражат есебінен ондаған отбасының баспаналы болуына жол ашылмақ. Қала көлемінде 22 мыңнан астам тұрғын баспана кезегіне тіркелген. Айым Сүлейменова, Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.